Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым. 24 кезет арнасының эфирінде бет-бет бағдарламасы, студияда Арман Балтабайұлы. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында сауда саясатында жаңа батыл тәсілдерді әзірлеуді тапсырды. Сондай-ақ отандық өндірушілерді қорғау қажеттігі туралы айтты. Саудаға қатысты осы және өзге де мәселелерді толыққанды талқылау үшін студиямызға Қазақстан Республикасының сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевті қонаққа шақырдық. Арман Абайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Армысыз, құрметті теле көрермендер, шақырғаныңызға рахмет. Сонымен жоғарыда айтылған мәселеден бастасақ. Жалпы сіздің ведомство аталған тапсырмалардың қайсысын орындады? Сонымен қатар жалпы министрліктеріңіздің болашақтағы жоспарларымен бөлісіп кетсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Ең біріншіден біз мына қазіргі ахуалды айта кетейін. Енді өздеріңізге мәлім, әр медальдің екі жағы бар. Енді жақсы жақтарын айтатын болса, қазіргі таңда жалпы ішкі өндірген өнім біз қазір екінші орындамыз. Сауда саласы қазір екінші орында. Тағы да сауда саласында шамамен 1,5 миллион адам қазір жұмыс істейді. Ол енді біздің жақсы жағы. Енді түсінікті, егер біз осы жылдың 6 ай қорытындылай айтсақ, онда біз мына өткен жылмен салыстырғанда 7.7% өстік. Біз айтып жатырмыз ғой, мына оптовая торговля деген. Опт жағынан біз 7.2% өстік, розница 7.5%. Енді ол негізінде жақсы көрсеткіштері, бірақ енді түсінікті осы енді көп біз айтып жатырмыз ғой, мына инфляция деңгейін төмендету үшін біз қандай шаралар қабылдадық. Біріншіден біз мына жаңа өткен жылдан бастап жаңа модельді енгіздік. Біз тұрақтандыру қордан маусым аралық кезінде біздің мына әлеуметтік маңызы бар товарларды шығарамыз. Ол өте өзекті мәселе. Енді мына индекс айтатын болсақ, қазіргі таңда 0.1 біз алғашқы мына 5 жылдың ішінде алғашқы рет біз дефляцияны көріп отырмыз. Біздің алдымызда өте маңызды мәселе ол тауардың қадағалау жүйесі құралу керек. Біз мына жүйені құрып, қазіргі таңда пилоттық режимінде бүкіл Қазақстанда өндірілген, Қазақстанға әкелген импорт жағынан товарлар байқап жатырмыз. Бізге ол не үшін керек? Ең бірінші біз мына балансты, бізге балансты білу керек. Кей кезде мысалы бізде тапшылық болса, онда біз мына импорт жағынан қараймыз. Қай жерден алып келу керек уақытымен? Ол маусым аралық кезде. Егер бізде өзімізді қамтамасыз ететін болса, онда бізге мына біз айтып жатырмыз ғой, сауда үлесі 15%-дан аспау керек. Мына өзіміздің министрліктің ішінде бақылау құралдары бар. Біз мына бақылау жағынан қарап жатырмыз. Ол енді қазіргі ахуал. Бірақ түсінікті мына айтып жатырмыз. Сауда қазіргі таңда мына жасырын экономика алатын болсақ, біз қазір 3.3 триллион байқап жатырмыз мына жасырын экономикада. Осы салада салық органдарда тіркелмеген 169 мың адам жұмыс істеп жатыр. Ол біздің енді сондай кері әсер етеді экономикаға. Оныменен қалай күресуге болады? Айтып жатырмыз ғой, кнут и пряник. Мына кнут жағынан ол түсінікті, біз мына бақылау жағынан салық органдарымен, уәкілетті органдарымен бірге базардың хронометраж, базарда жұмыс істейтін адамдарды хронометраж жасайтын боламыз. Енді ол түсінікті. Мына пряник жағынан салық кодексіне жаңа модель қазір енгізіп жатыр.
2% деген сондай қазір енді ол түсінікті дискуссия болып жатыр. Тамыз айында мәжіліске осы жаңа кодекс енгізіледі. Өзгерістер сонда біз мына стимулирующий деген механизм енгіземіз. Ол біздің саудагерлерге түсінікті жаңа модель салық төлеу үшін түсінікті болады. Олар енді жасырын экономикаға шыққандай айналуға себептер болмайды. Үшіншіден біз мына таңбалау деген жаңа құрал, мына ТМД және Еуразиялық одағын кіретін мемлекеттердің ішінде біздің мына осы механизм, біз енді айту керек, енді антилидерміз. Енді бізге не істеу керек? Мына таңбалау жағынан бүкіл Қазақстанда, Қазақстанға кіретін товарларды бізге қадағалау жүйесін арқылы қарау керек. Бұл қауіпсіздік жана сапа талаптарына сәйкес келе ме, келмей ме? Мына контрафактор сол сияқты сондай нелері болады. Енді үшіншіден біз айтып жатырмыз, базарларды жаңғырту. Сұраныс болмаса, ұсыныс болмайды. Енді мына базарлардың стихийный, места стихийной торговли деген сияқты осындай жерлерде түсінікті ешқандай салық төлемейді. Ешқандай енді құжатсыз, сіз байқайсыз, мына сауда жағынан құжатсыз процестері болып жатыр. Бұны жою үшін түсінікті бізге мына заманауи форматында жаңа сауда желілерді дамыту керек. Біз айтып жатырмыз, дүкендер, мына сауда, ол біз мына мәселені дамыту үшін біз осы жылдан бастап мемлекет жағынан субсидиялау, ана ненің субсидияны ставкасы төмендету үшін бірнеше жаңа механизмдер енгіздік. Осы жылда 4 миллиард теңге бөлінетін болады. Біз мына заманауи форматты дамыту үшін жаңа сауда желілер енді көбейту керек. Мына тиражирование деген термин бар. Соны енді ол үшінші механизм. Енді мына сіз айтқандай жаңа батыл тәсілдер енгізу үшін біз біздің алдымызда қойған мақсаттар біз түсінеміз. Ең бірінші бұл электрондық сауда. Мына айттым ғой, 1,5 миллион адам қазір осы салада жұмыс істеп жатыр. Оларға президент айтқандай, келешекте, болашақта қандай сауда болу керек? Бірінші ол ашық сауда. Ол электрон, мына маркетплейс арқылы түсінікті, мына жаңағы ашық түрде біз айтып жатырмыз, мына делдалдардан заманауи саудагер болу керек. Ол біріншіден адамның жаңағы менталитет жағынан, мына сауда істейтін адамдардан өзгеру керек. Оларға түсіну керек, тек қана базарда мен тұрмаймын. Мен мына электрондық формат саудагермін боламын деп. Одан кейін мына заманауи форматында бірнеше айтып жатырмыз ғой, әлеуметтік социальная лестница. Сол социальная лестницадан кассирдан бастап мерчендайзер, одан кейін маркетолог деген, главный бухгалтер, сол сияқты ана өсетін позициялар бар. Кешіріңіз, мына электронды сауданы соған тоқталып өтсек, сол арқылы саудагер өнім өндірушімен тікелей байланысқа шығады. Арасында ешқандай делдал болмайды. Сәйкесінше бағаның өсімде болмайды. Солай ғой? Солай, солай. Енді біз айтып жатырмыз, мынау индустриалдық сауда, ол баяғы өндірушілер, оларды мүмкіншілік болмады. Вот, мысалы, мен өндіруші, мен бір ананенің индустриалдық жаңағы азық-түлік тауарлар шығарамын. Бірақ мен сізге тіке сатылмаймын. Менде мүмкіншілік бар. Ол заманда не платформа болмады, не жаңағы сақтайтын, әкелетін, таситын механизмдар болмады. Енді қазіргі біріншіден тұтынушылардың әдеттері өзгерді. Біз көріп жатырмыз ғой, біздің жастар, олар 24 сағат, кейбіреулер, сондай жақсы жастар жұмысымен айналысады. Олар ана магазинге, базарға баруға даже уақыты жоқ, мүмкіншілік жоқ.
мына электрондук желилер жанагы маркетплейс аркылы булар тике керек нерсени алат. Биринчи сиз айткандай эшкандай жыгдалдар жок. Экинчиден ол тез вактында сапалы жана каупсуз сизге өнүм алып келет. Ол өтө сондай өзекті жана механизм. Керек мәселе. Жақсы, енді мына министрліктің алдына қойып отырған болашақтағы жоспарлармен бөліссеңіз. Ауқымды жоспарлармен. Ең бірінші мына заманауи, бірінші ол заманауи формат форматқа көшу. Мына саудан заманауи формат ол үш компоненттен тұрады. Бірінші ол мына айтып жатырмыз, 27-ші жылға дейін біздің нақты көрсеткіш 79%. Бүкіл сауданың алатын болсақ, соның ішінде 79% ол заманауи формат. Екіншіден электрондық сауда, үшіншіден біз айтып жатырмыз, тек қана өзімізді қамтамасыз емес, біздің тауар экспортқа шығару керек. Мына жалпы ішкі өнім алатын болса, қалай екі есе көтереміз. Тек қана менімше экспорт арқасынан біз мына жаңағы артырып, товардың позицияларын артырып, ол бізге қазіргі геосаяси ахуал көрсетіп жатыр. Біз регионалдық, экспорттық, транзиттік сондай не экономика моделіне көшу керек. Мына осы айтқан әңгімеңіздің барлығы негізінен менің түсінгенім бойынша өзіміздің отандық тауар өндірушілерді бір шетінен қолдауға бағытталған. Солай емес пе? Солай. Жақсы. Енді мына ішкі нарықты қорғау туралы айтып отырмыз. Ал қазақстандықтардың көбі енді өзіңізде көріп жүрген боларсыз, тіпті үлкен дүкендерге барғанда да мына дүкен сөрелерінде негізінен импорттық тауарлардың өте көптігі байқалады. Қазақстандық тауарлар көп емес. Бұл неліктен сіздің ойыңызша? Енді бұл тақырып депутаттар ғана емес, өздеріңізге мәлім, кәсіпкерлер де сондай сұрақтар біздің алдымызда қояды. Тұтынушылар да сұрайды. Неге бізде өндірілген товар осы сауда сөресінде біз байқамаймыз? Мына көз алдымызда үлкен сауда желілері кірсек, 70% импорт дейді. Мына өзіміздің жаңағы көрші елдерден алып келген. И баға жағынан қарайтын болса, ол да баға жағынан арзан біздің тауар салыстырғанда. Бірақ біз мына таяу мен өзім солтүстік Қазақстанда үлкен жиналыс біз ұйымдастырдық. Бүкіл шекаралық өнерлерінен тек қана өндірушілер емес, сауда желілер, дүкеннің өкілдері, айтып жатырмыз ғой, шағын және орта бизнестің өкілдері жинап, біз талдау жасадық. Мысалы, мен айта кетейін, сүт өнімдері бойынша қазақстандық өндірушілердің үлесі 62%. Мысалы, май 79%-ды, тау еті 75%-ды құрады. Бұл біз мына комиссия өкілдерін жинап, бірге жүріп, оны талдау жасадық. Енді тек мына енді шұжық өнімдері бойынша ол енді айту керек, шынында айту керек, қазақстандық өнім тек 34%-ды құрап отыр. Енді бұл бағытта жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді білесіз, ауыл шаруашылығы министрлік жағынан комплексті план бекітілген. Екі жылдың ішінде мына құс етінің мәселесі, мына шұжық өнімдері екі жылдың ішінде біз өзіміздің ішкі нарықты қамтамасыз ететін боламыз. Осындай бар. Бірақ біз мына мәселені реттеу үшін осы жылда біздің ішкі нарықтың реттейтін ережелеріне бірнеше өзгерістер дайындадық. Олар мына өзіміздің шығарылған өнім, мына қол алдымызда
сүйресінде болу үшін Қазақстанда жасаған үлкен әріппен таңбалау болу үшін біз осындай талаптар енгіздік. Ол бір. Екіншіден біз мен айттым, мемлекет жағынан жана мына мемлекеттің көмек беру үшін біз мына субсидия немесенің ставканы төмендету үшін осы жылдан бастап 4 миллиард ақша бөлінген. Ол мына желілеріне жаңағы қаржы жағынан көмек, а олардың айтады ғой, встречный обязательство талаптары, олар мына өзіміздің отандық өндірушілерге тағы да қосымша 20% сауда сөресі беретін болады. Ол бір. Екіншіден біз айтып жатырмыз, қазіргі таңда мына техникалық реттеу жағынан талабы бар. Мынау егер таза ет болса, ол түсінікті. А оның ішінде қанша ет қосқаны, қосқан 20% ет, басқасы соя қосылған, ондай сол сияқты. Қазір біз шұжық өнімдері туралы айтып отырсыз. Шұжық өнімдер, ана сүт өнімдері алтын болса, восстановленное молоко дейді, питьевое молоко, ондай бөлінеді ғой. Біз мына ережелеріне тағы да бір өзгеріс дайындадық. Мына сүт болса, таза сүт, ол енді орталықта болады. А егер сүт сияқты дейді, сүт, ол енді таза сүт емес, мына құрғақ сүттен дайындаған. Олар шетте, ана жаңағы сауда сөренің шетінде тұратын болады. Ол да менімше сондай бір жақсы әсер ететін өзгерістер. Мен мысал үшін бір үлкен сауда орталықтарына барып өз көзіммен көрдім. Сөреде картоп жатыр. Біреу Қазақстанның картобы, екіншісі сонау Мысырдан алып келген картоп. Мысырдан алып келген картоптың бағасы бізден әлдеқайда арзан. Бұны қалай түсіндіруге болады? Сіз барған уақытыңыз енді маусым аралық кезде барғансыз. Ол кезде енді біз оны айту керек. Маусым аралық, біз қалай оны түсіндіреміз? Біз бізде піскен картоп мына күзден бастап сәуірге дейін біз сақталамыз. Ол кезде ол біздің картоп енді 80-90% өзіміздің картоп. Мына 15-ші, мен даже күннен бастап білемін, 15-ші сәуірден бастап азайды. Енді картоп ары қарай сақталмаймыз. Біз ана Мысырдан алып келеміз. Өзбекстан ерте піскен картоп екі апта кейін мына майдың басынан Өзбекстаннан алып келеміз. Ол енді түсінікті, олардың уже піскен картоп, и бағасы да басқа. Одан кейін Тәжікстаннан екі аптадан кейін Тәжікстаннан алып келеміз біз. Енді мына маусымнан бастап өзімізде Түркістаннан піскен картоп сіз сөресінде байқайсыз. Бірақ оның басқа бағасы басқа. Ол енді осы жылда мысалы 250-270 теңге сондай бағамен байқаласыз. Ол бағаны реттеу сіздің министрліктің құзырында емес па? Мына сұраққа енді түсініктеме беру керек. Біз бағаны реттемейміз. Ол түсінікті керек, біздің нарықтық экономика, сол себептен ешқандай реттеу жоқ. Ол баяғы советтің кезінде қалған механизм. Қазіргі таңда тек қана әлеуметтік маңызы бар тауарларына ол 19 позиция. Біз сауда үлесін енді қарап жатырмыз. Мониторинг жасаймыз. 15%-дан аспау керек. Одан көп болса, онда біз біріншіден мына предпринимательский кодекс бойынша бізде уведомление, одан кейін айыппұл саламыз. Жауапқа тартылады. Жауапқа, әкімшілік жауапқа тартамыз. Рахмет, министр мырза, біз қазір Әділет Қазақстанды құрып жатырмыз. Осы орайда қоғамда тұтынушылардың құқықтарын қорғауға қатысты сұрақтары көп. Мысалы үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бар, ұялы байланыс бар, интернет бар, әуе тасымалы бар, онлайн сатып алу қызметтері бойынша да біраз шағымдар бар екен. Осы салада қандай да бір түбегейлі өзгерістер бола ма? Және қазақстандық тұтынушылардың құқығы
қалай қорғалып жатыр? Өте жақсы сұрақ. Енді мен де сіз сияқты біз енді бәріміз 20 миллион адам біз тұндырғышылар тұшынымыз. Енді дүкенге барған кезде, мысалы, сіз бүгіл ана сіздің мына сатып алған товарының ережелері сізге білу керек емес. Қалай шығарады, қалай ана жаңағы маркировка жағынан, упаковка жағынан қандай талаптары бар. Сізге тек қана мына сапа және қауіпсіздік жағынан. Ол қауіпсіз болмаса, онда мысалы білеміз, мына әкімшілік кодекс бойынша өндірушілерді немесе сатушыларды жауапкершілікке тартуға болады. Бірақ ол мысалы сіз келесіз, сізден дәлелдер сұрайды. Мына азық-түлік алғанда немесе киім алғанда көбісі сонда ғой. Мына сауда жағынан алатын болсақ, қызмет түсінікті ол медицина жағынан, сіз айтқандай мына жаңағы коммуналдық қызметтер жағында, онда мына шарт бойынша талаптар бар ғой, қандай сапа болу керек, қандай сіз қандай мына қызметтен пайда аласыз. Ол болмаса, ең бірінші, ең маңыз мәселе ол мына B2B форматында, мысалы, сіз сотқа бармай, уәкілетке органдарына арыз жазбай, сіз мына сатушыларға немесе өндірушілерге претензия жазасыз, айтасыз. Олар заң бойынша 14 күннің ішінде сізге жауап берсе, сізге қайтарып берсе, онда түсінікті. А болмаса, не істеу керек? Вот түбегілі өзгерістер, біз мына 5 жылдың ішінде бірінші редакция, енді жаңа заң 2019 жылда біз енді неге енгіздік, мына неге практикаға. 5 жылдың ішінде мына анализ бойынша талдау жасадық. Бірінші ол өте сонда, егер сіз мына бірінші қадам жасадыңыз, сізге ақша қайтармады, сіз сот неге уәкілеттік органдарға арыз жазасыз. Ол екінші қадам. Үшінші қадам, сіз мына тұтынушылардың қорғайтын кеңестерге немесе қоғамдарға сізге айту керек. Вот менің ана жаңағы бұзушылық тарту керек жауапкершілікке. Енді ең соңында төртінші қадамда сіз кезінде сіз сотқа барасыз. Ол сотқа жету үшін ол енді түсінікті, қанша уақыт кетеді, қанша бюрократия болады. Бір мына біз мына жаңа заң дайындадық. Осы заңда бірінші өзгерістер ол мына процесті жеңілдету. Екі қадам, бірінші қадам досудебный дейміз, соттан сотқа дейін, екінші сотқа барасыз. Бірақ мына кейбіреулер айтады, енді сотқа бере бермейміз ба? Бір сондай мелочьтар үшін. Ол түсінікті, сотқа дейін бәрібір сіз мына біздің министрлікте тұтынушылардың қорғайтын комитет бар. Сіз оларға арыз жазасыз. Мысалы, өткен жылда, 23 жылда 1 миллиард теңгеге біз мына тұтынушылардың бұзылған кезде біз ақшаны қайтардық. Қанша тұтынушының құқығы қорғалды былтыр, мысалы үшін? Былтыр 1 миллиард теңге. Ол мына адаммен санағанда, ол мысалы адам емес, адам, біз мына адамдармен санамаймыз, арыздармен санамаймыз. Біз айтамыз, бізге мысалы енді әр екінші арыз түскен кезде біз мына жаңағы құқықтар қорғадық. Ақшамен алғанда 1 миллиард теңге, оның ішінде 777 миллион теңге ақшамен қайтарылған. Оның ішінде 300 миллион ол мына товар ауыстырды. Вот сондай статистика. Жақсы. Сіз бастапқыда экспортты ілгерілету, оны ілгерілетудің жаңа тәсілдері, экспорттық фокус туралы айтып өттіңіз. Тұтастай алғанда шикізаттық емес экспорттың оң өсімі бар екен. Бұл ретте мемлекет басшысы өз жолдауында барлық қажетті құралды шоғырландыра отырып экспортты ілгерілетудің толыққанды институтын
құруды тапсырған екен. Осы орайда қандай іс-шаралар атқарылып жатыр? Біріншіден, мына нормативтік құқықтық саласында біз осы жылдың басында жаңа заң қабылдадық. Мына жаңағы қазақ экспорт базасында экспорттық кредиттік агенттік құрдық. Ол бір терезе форматында бүкіл қаржы құралдар бір жерде беретін болады осы агенттік арқасында. Екіншіден, осы экспорт біздің фокусымыз үш бағыт. Бірінші ол түсінікті ол Қытай. Өздеріңізге мәлім, өткен жылда Қытай біздің товар айналым алатын болсақ, бірінші серік экспорт жағынан, импорт жағынан бірінші орында. Екінші бағыт таяу шығыс. Таяу шығыс, біз түсініп жатырмыз, мына таяу шығыстың ВВП адам басына алатын болсақ, олардың покупательдік способность дейді ғой, ол жағынан қарайтын болсақ, өте сондай бізге үлкен потенциал экспорт жағынан көрсетіп жатыр. Үшінші бағыт ол, біз айтып жатырмыз, қазіргі таңда орталық дәліз. Орталық дәліз арқасында Қытай, Европа осы бағытты біз дамытып жатырмыз. Еуропаға, Еуропа одағынан бізге үлкен қызығушылық бар. Азық-түлік өндіруші алатын болсақ, жаңағы индустриалдық өнімдері алатын болсақ, ол үш негізгі бағыт. Бірақ біз айтып жатырмыз, еуразиялық одағы елдерін соңғы 10 жыл алатын болсақ, 70%-дан астам біз өзіміздің экспорт дамыдық. Одан кейін Өзбекстан, Тәжікстан, ол біздің жаңағы жанда тұрған елдер. Оларда дәстүрлі түрде біз айтып жатырмыз, экспорт жағынан біздің сондай мықты позицияларымыз бар. Оны сақтау керек, оның арғарай дамыту керек. Тұрақты тұтынушыларымыздың бірі дейсі ғой. Солай болады. Енді мына бізде жаңағы тәсілдер бойынша айтатын болсақ, бірінші аймақтық үш принцип. Ол бірінші аймақтық, регионализация дейміз. Біз мына мысалы Қытайға баратын болсақ, мен 4 провинциясында болдым. Суар, Цзянсу, Чэнду. Чэнду ол Сычуан провинция. Енді төртінші Хэнань деген. Біз әр провинциясымен нақты біздің экспорт потенциал тізім бойынша олар үлкен ірі компаниялармен кездесіп, мысалы Сычуань 2 күн ішінде біз көтерме жаңағы сауда көтерме нелерін дайындадық. Торгово-экономическая миссия, орысша айтқанда, біз оны өткіздік, бір күннің ішінде 70 миллион доллардан астам шарттарына қол қойдық. Олар 2 аптадан кейін Астанаға келді. Астанада 300 миллион доллардан астам шарттарына қол қойдық. Одан кейін мына таяу біз мына Суарда Евразия үлкен көтерме тарату қатыстық. Сонда 600 миллион доллардан астам сомасын шарттарына қол қойдық. Ол мына регионализация деген принцип бізге нақты нәтижені көрсетіп жатыр. Ары қарай осы принципті пайдаланып, он үлкен ірі провинциялармен сондай жұмыс біз жасаймыз ары қарай. Ол бір. Екінші принцип – интернационализация. Интернационализация деген, мысалы, біз Еуропаға біздің тауарларды апарамыз. Еуропада тұтынушылардың өздерінің әдеттері бар. Олар, мысалы, үлкен упаковкамен алмайды тауарлар. Кішкентай, жаңағы бір жақсы әріптермен жазған, оны біз олардың стандарттары алып, біздің өндірушілерге, импортшыларға
Біз мына нені әдейі сабақтар береміз, енді консультация береміз. Үшінші принцип ол консолидация. Мысалы, таяу шығысқа біз қойдың еті апарамыз. Олар сұрамайды, бұл қой Шымкенттің қойы ма, Түркістанда өскен ба, немесе бұл қой солтүстік Қазақстаннан алып келді. Бұл қой Қазақстанда жасалған. Оларға тұрақты жаңа сапа жағынан, енді айтып жатырмыз қой, тұрақты поставкалар жасау керек. Одан кейін мына баға жағынан бір жыл емес, олар мысалы айтады, 3-4 жылға біз офтейк контракт жасығым келеді, онда сендер түсінікті бізге баға беріндер. Кей кезде анда-санда енді айтуға болады, біздің экспортершілер бір-бірімен бәсекелесіп бағаны түсіреді. Мысалы, бір келі, қойдың етінің бір келісі $5 дейін түсіреді. А олардың сұраныс бойынша $6-7 олар тұрақты алуға дайын олар. Вот осындай мәселелерді біз жан-жақтан қарап, осы жаңа тәсілдер енгізіп жатырмыз. Оған қосса, үлкен біз оперативтік штаб құрдық. Оның штабтың саласында біздің бизнесмендердің проблемалар талдау жасап, оларға нақты көмек береміз. Мына егер транзиттік, көліктік мәселелер болса, кедендің сұрақтар болса, стандартизация жағынан бүкіл сұрақтар степ-бай-степ айтқанда шешеміз, көмек көрсетеміз. Арман Абайұлы, өкінішке орай бағдарламамыздың уақыты таяқ қалды. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сізге сәттілік тілейміз, аман болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.